Алматыға адамның досы саналатын иттің тілін түсінетін маман келді. 40 жылдық тәжірибесі бар кинолог тәжірибелік сабақ өткізіп, төрт аяқты адам серігін қалай тәрбиелеу керектігі жөнінде тәптіштеп түсіндірді. 1500-нан аса қожайын мен итті дайындаған маманның біздің елімізге келуі де кездейсоқтық емес. Мне было очень интересно. Маған оның иттермен байланысы ұнайды. Оның иттерге көзқарасы, тәрбиелеу мәдениеті ерекше болғандықтан арнайы шақырттық. Дәріс барысында біз Америка Құрама Штаттарында риттерді қалай баптайтынын білдік. Өйткені ол жақта төрт аяқты жануарларға талап өте қатты. Сонымен қатар ашушаң қабаған иттерді қалай тыныштандыру керектігі жайлы және көшеде қыдырту ережелерін білдік. Алекс Вяткин әлемдік деңгейдегі кинолог. АқШ-та 12 жыл көлемінде қызметтік иттерді жаттықтырған. Түрлі байқаулардың да жеңімпаз атаныпты. Ал қазіргі таңда маманның қызметтік иттерді дайындауда басқа мәселе кедергі келтіріп жатқандығын алға тартуда. Олар не үшін керек? Қазіргі таңда қызметтік иттерді дайындау қиын. Не себепті дейтін болса, олардың көбісін қазір көрмеге икемдейді. Басының, құйрығының формасына, яғни түр-әлпетіне қарап таңдайды. Дегенмен бұл қасиеттердің жұмыс процесімен еш қатысы жоқ. Қызметтік қабілетіне қарай таңдау керек. Білікті маманнан дәріс алғысы келген адамдар қара құрым. Олардың дені төрт аяқты серіктерін көшеде қалай серуендету керек, тіпті қиын жағдайда қалай қорғау керектігі жайлы білуге келген. Себебі Алек жарты сағаттың ішінде иттің қожайынына оның жануары туралы барлығын айтып беретін қасиетке ие. Азамат Әуесхан, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.